Assalamu alaikum, hürmetli kazak eli, hürmetli ağayın tuğan bağırlar, hayırlı taң. Мынау енді қазақта ер азығы мен бөр азығы түзде деп тағда сапарға шығып бара жатқан жайымыз бар. Иә, баршаларыңызды бүгінгі 1-ші Наурыз күні алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Иә, біріншіден бізді дені қанымыз сау қылған сан сынығы мет беріп жатқан мұсылман ет беріп жатқан Алла тағала сансыз мақтаулар, алғыстар болсын. Екіншіден адамзаттың асылы болған ең көркем мінездің иесі болған екі дүниенің бақытын көрсетіп кеткен міне дұшпан шайтан мен нәпсімізден болған барлық жаманшылықтардың ескертіп кеткен пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға сансыз салаваттар болсын. Үшіншіден Бұхар жау бабамыз айтқандай 9 ай 10 күн көтерген омыртқасы үзілген аязды күнде айналған боранды күнде толғанған тар құрсағын кеңіткен тас емшегін жібіткен мынау анамызға өмірге келген есігін ашуға себепкер болған ата анамызға сансыз алғыстар болсын. Иә, ата апамыз, әжеміз, асқартау әкеміз, туған туыс, жекжат жұрат жора жолдас баршасына алғыс, мың алғыс. Иә, құрметті ағайындар, оны біз әр кезде шүкірлік қылып алғысымызды айтып жүруіміз керек екен. Мынау кешегі Түркияда болған жағдайды білесіздер. Сонда бір әйел аңырап жылап отыр дейді. Иә, мен кезінде күйеуімді жақтырмайтын едім, үйім ескі еді деп налитын едім, балдарыма ренжитін едім дейді. Ал енді мынау зілзаланың кесірінен, соның бәрінен себебінен айырылып қалдым дейді. Енді сол күйеуіме де жете алмай қалдым, жаман ескі үйіме де жете алмай қалдым, бала шағаларыма да жете алмай қалдым деп жылап отыр екен да құрметті ағайындар. Оның бәріне шүкірлік етпегеннің салдары, қарсы келгеннен салдары Құдайға. Иә, сондықтан Алла тағала қасиетті Құранда Бақара сүресінде енді мені еске алыңдар дейді, мен де сендерді еске аламын дейді, маған шүкірлік қылып қарсы болмаңдар дейді Алла тағала. Міне, біз шүкірлік қылған сайын, біреуге алғыс айтқан сайын Алла тағала біздің ырзық несібемізді кеңейтеді екен да құрметті ағайындар. Сондықтан бабаларымыз жаныңа тұт жаратқан Құдайыңды дейді, сыйлап күт атанаң мен жұбайыңды, адамға пәле жаппа, қастық қылма, мақшарда тартпайым десең уайымды дейді. Иә, құрметті ағайындар, Құдайды естен шығармай шүкірлік қылып әр кезде атанамызды, жұбайымызды, жора жолдастарымызды шынайы сыйлап соларға шүкірлік қылайық ағайын. Әр кезде еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, шүкірлік қылайық, алғыс айтайық осы күнімізге, тыныштық өмірімізге иншалла. Ел аман, жұрт тыныш болсын, аман болайық ағайын.